Қарағанды қаласында ТМД және Балтық елдерінің үздік әдебиет пәнінің мұғалімі тұрады. Лағатты ұстаз шаһардағы нөмірі бірінші мектеп гимназиясында 50 жыл бойы еңбек етіп келеді. Оның қолынан білім алған шәкірттер бүгінде Қазақстанның барлық саласында қызмет етіп жүр. Жарты ғасырда жүздеген түлектерге жөн сілтеп, біліммен бөліскен. Әлде тынбай еңбек етіп жүрген ұстазды өңірдегі әріптестеріміз де құттықтап қайтқан еді. Светлана Васильевна осыдан топтыры 50 жыл бұрын еңбек жолын орыс тілі мен әдебиет пәні мұғалімі ретінде бастаған. Содан бері бір орында тапжылмай қызмет етіп келеді. Еңбек кітапшасында бір ғана қызметке қабылданғаны туралы жазба бар. Оқытуды дәстүрлі форматтан сан түрлендіріп таза ауада сахналық қойылым ретінде де өткізудің нағыз шебері. Вот он на три занимается и казалось. Менің оқушым ақыштағы жоғарғы оқу орындарының бірінде орыс тілінен сабақ береді. Тіпті жазушы болып шыққан шәкірттерім бар. Қазақстанның барлық саласында оқушыларым кездесіп жатады. Олардың өмірде өз орнын тапқандарын көріп, әркез қуанып жүремін. Мен бірінші кезекте өз пәнім арқылы оқушының қабілетін оятып, дағдысын дәл тапқым келеді. Мына музейде суреті тұрған оқу озаттарының арасында қазір елге танымал кәсіпкерлер, жазушылар, тіпті саясаткерлер де бар. Олардың барлығы бір кезде ұлағатты ұстаздың шәкірті болыпты. Аталған мектептің директоры ұстаздарының бір тобы басшының орынбасары да Светлана Васильевнаның бір кездегі шәкірттері. Я учился в физико-математическом классе нашей. Мен осы гимназияның физико-математика сыныбында білім алғам. Сол кезде бізге білім берген ұстазымыз Светлана Васильеваның кез келген сабақты тереңнен толғап, оны оқушыларға жеткізе білу шеберлігі қатты ұнайтын. Сол кісінің оқыту стилі мені өзім таңдаған физико-математика бағытынан бас тартып филологияға алып келді. Қазір менде тіл мен әдебиетті таңдап ұстазымыздан әлі үйреніп келемін. Светлана Дроздовская зерттеуші мұғалім. Атта 50 жыл ұстаздық жолда жүрсе де ізденісін тоқтатқан емес. Бірақ соңғы жылдары білгенін басқа әріптестеріне де үйретіп жүр. Саналы ғұмырын шәкірт тәрбиелеуіне арнаған үшін еш өкінбейтінін айтады. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды, хабар 24.